Жалғастырамыз. Ыстық ауа райында қала көшелері аэрация процесі арқылы ылғалдандырылуда. Жайық тазалық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілдері бұл ауаны ылғалдандырумен қатар қала көшелерін тазарту шаралары болып табылатынын айтады. Толығырақ алдағы сюжетте. Аэрация процесі тәулігіне 2 мәрте қала көшелерінде жүргізіледі. Әсіресе осындай аптап ыстықта жасыл желекті қоректендіруден бөлек ауаны ылғалдандырады. Бұған қоса тазалық шаралары ретінде де орындалатын көрінеді. Бұл үшін арнайы техникалар сатып алынған. 15-ке жуық арнайы техника бар, осы көше жууға бағытталған. Соның ішінде 5 бірлік осы аэрация жұмыстарымен айналысуда. Қалған техникалар осы көше жуу және де жаңадан отырғызылған көшеттерді суаруға бағытталған. Ал синоптиктер ыстыққа орай әлі де болса сақталатынын айтып, тұрғындарға сақтық шараларын ұмытпауға шақырды. Алдағы күндері біздің облыс аумағында жоғары қысым аймағы әсер етеді, сондықтан жауын-шашынсыз ауа райы күтіледі. Жел солтүстік-батыстан соғады, орташа жылдамдықта болады. Ауа температурасы түнде 18-23 градус жылы, күндіз 28-33, облыстың оңтүстігінде 36 градус қатты ыстық болады. Шамамен күндіз ауа райы 36-38 градусқа дейін көтеріліп тұрғандықтан қалалықтар көп жағдайда субұрқақтар мен саябақтарда тынығып жүр. Көлеңкеде отырамыз қазір. Ата ыстық қазір күн деген. Монтанның көмегі, иә, әрине, салқындатып тұрады кішкене. Көлеңкеде іші өте жақсы. Ауа райының болжамына сай ыстық әлі бірнеше күнге жалғасады. Сауд Арабиясының Мекке қаласында қажылыққа барған 1000-ға жуық адам қаза тапты. Марқұмдардың көбі мысырлықтар. Олардың өліміне аптап ыстық себеп болған. Қазір Меккеде сынап бағанасы плюс 52 градусты көрсетіп тұр. 10000-нан аса адам күн өтіп медициналық көмекке жүгінген. Биыл қажылыққа 1 800 000 адам қатысып жатыр. Олардың 1 600 000-ы Сауд Арабиясына басқа елдерден барғандар. Билік қажылыққа қатысушыларға қолшатыр ұстау, суды көп ішу және аптап ыстықта күнге шықпау туралы кеңес береді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.